сәлем достар Ял телефондар нарығы күн сайын даму үстінде дегенмен бағасына сапасы сай телефонды табу өте қиын бірақ біз бұл мәселенің шешімін тапқан секілдіміз бүгін сіздерді ZTE Blade, v 40 Vita смартфонымен таныстырамыз ZTE бренді бұл телефонды алға рет MWC 2022 көрмесінде ұсынған алдымен қорапта не бар екенін көрейік бірінші құжаттар ял телефонның әр қарай ял телефонның өзі ә, бізде қара сұр түсті телефон әрі қарай телефонның қуаттағышы әдеттегідей usb Type-C кабелі сонымен қатар 22 де бес ваттық адаптер ұялы телефонның корпусы пластиктен дайындалған ал артқы жағына назар аударатын болсақ күн сәулесі секілді дайындалған ерекше текстура бұл да телефонның артықшылығы секілді телефонның корпусы пластиктен болғанымен де өте берік әрі мықты Ял телефонға қуатты ЮНИСО процессоры орнатылған қажетті қосымшалар жүктелген ал тағы да қосымша программаларды ял телефонға жүктеуге болады барлығымыз ял телефонмен жұмыс істегендіктен ең бірінші қуатына назар аударамыз сондықтан ял телефонның қуаты туралы айтпай кетпеске болмас тағы бір артықшылығы Ялы телефонның батырмасына сауса қызымен ашу датчигі орнатылған яғни батырманы басқан кезде телефонды бірден бұғаттан ашамыз сонымен қатар ялы телефонда есін бет әлпеті арқылы тану датчигі де бар Бюджетті нұсқадағы телефон үшін бұл таптырмас артықшылық деуге болады ұялы телефонда ойын режимі жоқ дегенмен О, бұнымен ойын ойнауға болмайды деген сөз емес бірінші кезекте ұялы телефонды сынақтан өткізу кезінде біз бірнеше ойынды ойнап көрдік және нәтижесі көңілімізден шықты неге себебі бюджетті нұсқадағы телефондардың көпшілігі қызып кеткен кезде ойынның графигін төмендетіп жібереді салдарынан біз ойыннан толыққанды ләззат ала алмаймыз ал зте телефонында біз мұндай кемшілікті байқамадық ұялы телефонның қуаты туралы айтатын болсақ ZTE Blade V40 Vita смартфонына 6000 миллиампер сағаттық батарея орнатылған. Ялы телефонды 2 апта көлемінде сынақтан өткізгеніміз туралы айттық, ал 100% қуаты толыққанды жұмыс істегенде 2 күнге жетті. Бұл 2 күнде біз суретке де түсірдік, ойында ойнадық, сонымен қатар көркем фильмде көрдік. Өзіндік 22-де 5 фаттық адаптермен ялы телефонды толыққанды қуаттау бар болғаны 1-1,5 сағат уақытты алады. Ялы телефонның тағы бір артықшылығы камерасы көріп тұрғанымыздай 48 сегіз мегапиксельдік үш камера орнатылған сонымен қатар суретке түсіру үшін 14 режим бар бұл камера күндізгі және түнгі уақытта сапалы суреттер жасауға мүмкіндік береді сонымен қатар ұялы телефонның боке режимі туралы айтуға болады бұл режимде диафрагманы өзгерту арқылы бізден 2 метр қашықта орналасқан нысанның сапалы суретін жасауға мүмкіндік береді ал про режимінде суретке түсіру үшін өзге де баптауларды өзгерте аламыз мәселен изо немесе диафрагма сонымен қатар фокус егер де про жұмыс істей алмайтын болсаңыз сізге ә, автофокус көмекке келеді Ялы телефонға ips дисплей орнатылған сезімтал және кез келген түстің реңкін өзгертпестен береді ал телефонмен ұзақ уақыт жұмыс істеген кезде көзді ауыртпайды мұндай артықшылық ялы телефонмен электронды кітап оқитын жандардың көңілінен шығады деген ойдамыз ZTE blade в қырық та смартфоны бюджетті нұсқадағы телефондар арасында басшыға айналады деп толыққанды айтуға болады ZTE телефонын тек sulpaк дүкендер желісінен сатып ала ал көпшілікке қара және жасыл түсте нұсқада ұсынылған егер дәл осындай телефонның есі атанғыңыз келсе supak дүкендер желісіне асығыңыздар